ақмола облысында тағы бір жел электр станциясы салынып жатыр аймақтағы үшінші станция көкшетау қаласының іргесіндегі красный яр елді мекенінен бой көтерді мұндай мұнда бағаналы 5 генератор қойылған екен олардың әр ғайсы 750 кВт энергия өндіреді жобаның жалпы құны екі миллиард теңгеге жуықтайды құрылыс өткен күзде басталған жақында трансформаторлар қойылып мамандар нысанды іске қосуға дайындайды айта кету керек бұл жоба экспо 2017 көрмесінен кейін қолға алынған естеріңізде болса ел басы елімізде баламалы қуат көздерінің үлесін 2050 жылға қарай 50 процентке жеткізуді тапсырған болатын электроэнергия бұл станциядан шығатын электро жалпы көлемі 375 бүтін жүзден мегаватт болады ол жергілікті энерго компанияның желісіне құйылып маңайдағы елді мекендерді жарықпен қамтамасыз етуге жұмсалады ал нысанның өзі мамыр немесе маусым айында іске қосылады